Бүгін оңтүстік астанамыз Алматы қаласының Наурызбай ауданындағы Арай қоғамдық ұйымының Наурызбай әкімдігінің қолдауымен болып отырған біздің кооперативіміз, яғни бұрынғы біздің заманды айтқан бойынша ең бір керемет мерекенің бірі жаңа жыл, жаңа жылда жаңа жыл деп айтып жатамыз. Ендеше алда келе жатқан 2019 жылымыз құтты болсын, құрметті қонақтар. Құрметті қонақтар, құрметті ұстаздар, құрметті бауырлар, мен өзім байқауым бойынша мынау біздің аудиториямызда елдің азаматтары, елдің ағалары, елдің жағалары, елдің паналары мен даналары, талмушы тұлпарға салуы соқыра сай болу деп жандары сарп етіп тұрған үлкен тәтелеріміз, апаларымыз, ағаларымыз отыр. Бұндай мереке және бұндай бас қосу бола бермейді. Ендеше осы Алматы қалалық Наурызбай ауданының әкім кеңесшісі Қонысбек Мұхтарбекұлына бірінші құттықтау сөзін береді. Құрылғаннан 3 жыл болды. Сол алған құрылғалы бері осы ақсақалмен бірігіп өзіміздің мәдениет ағамызбен бастап осында үстінде үлкен тірліктер, үлкен тіршіліктер Наурызбай ауданында өтіп жатыр. Бұл біздің ауданымыз мінекей өте керемет, басқа аудандарға өзі де ауасы таза, таудың төбі бөктерінде орналасқан керемет аудандардың бірі деп есептейміз. Сіздерді Наурызбай ауданы әкімшілігі атынан, бүкіл аппаратының атынан тағы да келе жатқан жаңа жыл мерекелеріңізбен құттықтап, барлықтарыңызға дендеріңіз сау, аспанымыз жасыл, заманымыз тыныш, артта өсіп келе жатқан жастардың бәрі сізден үлгі алып, сіздерге қарап тәрбие көріп, сіздердің арқаларыңызды тәрбиелеп жүрсін деп ойлаймыз. Бір әлім шығыл тарихы, құрметті қонақтары, білгенге маржан, білгенге арзан. Нұрғиса Тілендиев, Алатау деген әнді біздің Дінмұхаммед Қонаев мырзаға арнаған екен. Бірақ әже мен атымды жаз, мына жерде фамилиямды жаз демеген ол заманның адамдары өте қарапайым болған. Жақсы адамның кісілігі мен кішілігі бірдей болады. Сол үшін де сондай біздің Қазақстандағы ең биік тау ол Алатау. Сол себепті әр адамның көңілі Алатаудай биік болуға тиісті. Мен жаңа Қонысбек ағамызға айтқандай ақ, әрқайсысының өздерінің еңбектеріңіз бар, еңбек те адалдыққа бағыттырыс, қоғамға сиыспайды дербес жүріс, әркім ақ еңбегімен бағаланады, сондықтан еңбек ету күшті борышты екен. История одной песни, об этом многим известно, песня Алатау, легендарный композитор, который действительно народный артист Советского Союза, Нұрғиса Тілендиев, посвятил нашему Дінмұхаммеду Қонаеву. Поэтому в этой песне вам посвящается, вы равне нашего высокого гора, вы всегда были равне высокой душой, чистой душой, поэтому я хочу посвятить, это мою праздничную песню, композитору Нұрғиса Тілендиева «Алатау». Бірге бет беріз қосыл отырыңыздар. Маэстро, кет.
Наш великий драматург и писатель сказал, что я не боюсь от Министерства культуры, а боюсь от культуры министра культуры. Поэтому мне очень повезло, я думаю, что и легко будет провести, потому что всегда от гостей тоже зависит, за ваши аплодисменты. Однажды эту песню я пел концерт в России. Там ежегодно проходит концерт «Дружба народов». И четыре бабушка подходят ко мне. Все под 80 лет. И первая бабушка спрашивает, это вы казах пели? Я говорю, да, это я пел. Первая бабушка говорит, у вас прекрасный голос. Мне было приятно, конечно. Я говорю, спасибо большое. А вторая бабушка говорит, у вас очень древний проигрыш. А откуда знает проигрыш? Потому что они оказались ценителями музыки. Я говорю, да, правильно заметили. Потому что я должен был показать элементы казахского танца. Третья бабушка говорит, молодой человек, между прочим, вы не танцевали. Что им сказать, даже не знаю. Я говорю, я старался, значит, мне не получилось. Четвертая бабушка говорит, знаете, что я вам хочу сказать? Да я вас слушаю. Ой, если такой мудрый казах, я отходит от меня, четыре бабушки. Поэтому, дорогие друзья, казахтарда мақал бар, олар аз отырып көп сынайды дейді. Сол үшінде, кішкене сынға түсіп қалмайық. Енді арасында әрінен әңгімен бөлек сіздерін орталарыңызға да сөз кезегін беріп отырса деген. Қарты бар елдің қазынасы бар деген. Бірі данагөй өлік болса, бірі шында елге өзінің ақылын кеңесін беретін ақсақалдарымыз, ортамызда қарияларымыз, біздің елдігіміз осындай өмірімізде ақсақалдарымызбен шектеледі. Сол үшін бірінен бата сұрап, бірінен тілек сұрасақ. Бұл жерде Ысқақ атамыздан бата сұрайық, және Шекербай атамыздан жақсы тілек сұрайық. Батырдың ел өмірі, жауының ел өмірі дейді, мына халық сол жағымызды тойлаймыз деген, сол халықтың тілегін Алла қабыл қылсын. 18 мың баламды жаратып үшін бір Алла, әуелі Аллахым бір Алла тілегімді қабыл етті. Исті Алла орындасын, бекісте болсын, жолдасын.
Atamız bizden berk olup canıyalarına lakmı ortak olsun. Dastarkanın asıkat olsun. Bereke versin, devlet versin. Canıklasın, kulacın, tarttırmasın umayın. Mümrahtı perides saklasın. Cüzmrahtı kaderides saklasın. Allah'ın rakı kaynamanın şartına da olsun. Halkımız güleri verir. Allah'ın görmesin, yaşlı varsın. Eşin oyun. Allah'ın rakı. Hürmetli arkadaşlar, kadirli kardeşler, çiftçi bağırlar, şimdi ağayın kuşlar, sınav, gidecekler, şanar çatılır, derbizge başlaşıklı olsun, derbizge vakta geçsin, kulağınız çakır kalıp geçsin, yavaşlar, kutlu olsun, aman bağırlar. Біз енді әнге кезек беріп, бүгін кешімізді таңда жақсы әндермен жалғастырсақ деп отырмыз. Құрметті қонақтар, мен осы жақында Наурызбай академиясында АДК бұрынғы Бәйтерек сарайында болдым концертте. 16 жылдың құрметіне болды концерт. Сол кезде осы біздің ардагерлеріміз үлкен өнер көрсетті. Шынында біз жастарда жастық жалын, от, энергия болу керек деп айтамыз. Бірақ қазір жастарымыздан гөрі қайта біздің қазыларымыз, үлкендерімізге, пенсиядағы зейнеткерлікке жүрген апаларымызда, ағаларымызда үлкен жігер бар екенін байқадым. Өйткені көре-көре көрсем боласың, сөйле-сөйле шешен боласың деген. Енді бір көсемдігімді, шешендігімді көрсету емес, мен жалпы көрермен ретінде байқағаным, өте сахнаға жігерленіп шықтыңыздар. Жақсысын жақсылай, дұрыстасын, жаманын жаманды құттыға шық деген. Енді мен де өнерпазым, бірақ дегенмен де киелі сахнаның орнында бөлек. Сол кезде біздің осы апаларымыз, әжелеріміз, ағаларымыз өнер көрсетті. Әрқайсының орны бөлек. Тұрышбай рақымның керемет сөзі бар. Бұл өмірге бірақ кеп, қас өнерге бірақ кеп, кетікке де арман жоқ, келген жерге сынақ көп. Берсе талант жемісін ұрпақ үшін, ел үшін өнер қумау өрісін, өнер сыйлау борышын депті. Сол сөзі өнерді қастерлеуіміз керек. Өнерді қастерлегенде ғана өнер жанады. Содан бірі ортамызда осы зейнеткер Арай тобының, Арай клубының осы жақсы әншісі. Қоғам жұмысы қой бұл, ешкім шәсі бөліп келмейді, айық беріп қой жаман, мен өте жақсы істерім, өзім қоғам жұмысына көп араласамын. Соның бірі бірге ортамызда өздеріңіздің әріптестеріңіз Тото Кутуньяның туған жиені Еркін Кутуньян. Yeah.
Мереке жақсы әнмен тәттігі құлақтан кіріп, ойлары абайдамдай жатса, осындай жақсы әндерінге тағы да жақсы тілектерімізді жалғастырып отырып кеткені. Бұл азамат деп жүрғойына бізді дейін, ата салтын ұмытқанын үзгілер, өз елінің елдігімен қашанда бейік болған ізгілер деген. Жақсы болса бастай, жақсы болса жабастай, мына қызметке араласып, кісі болар адамның кісі мен несі бар, кісі болмас адамның кісі мен несі бар деген, осындай елге, қоғамға араласып жүрген ортамызда Наурызбай ауданының әкімиетінің аппарат басшысы әкімиеттің Мирас Нұрланов деп отыр. Бірге Нұрланға Мирас хабарласып жүрген. Біріншіден барлықтарыңызға рахмет, басымды иемін. Енді бір жылда бірнеше рет кездестік. Енді бұл ынтымақтың, бірліктің, көрегенділіктің арқасы нәтижесі деп білсек болады. Қанат ағамыз отыр, үлкен еңбек сіңдіріп жатыр. Бағана асаб ағамыз айтып кетті ғой, қоғамдық жұмыс деп. Ол сіздердің жолды бізге берсін, біздер халыққа қызмет етіп келіп, сіздердің жасқа жетіп, сіздердің жолдыңыз бұл, біз осылай қызмет ете берейік. Енді барлықтарға тек жақсы тілеймін, көп сөйлемей ақ қояйын. Қашаданың халқы сіздер ел мұрасы, күйзелсе болға сірен деп мына домбырамыздың орны бөлек. Мен енді мына Москвада 1.5-2 сағат концертін домбырамен беремін. Оған бірде бір қазақ келмейді, көбінше орыстар келеді, көбінше шетелдіктер келеді. Біздің елшілік домбырамыз оларға таңсық экзотика. Сол үшін де жаңа мен домбырамен баста қалып тұрдым да, бір жағынан кішкене бүгін корпоратив қой, бүгін жаңа жыл шыршасы шағырылып жатыр ғой деп кішкене алатау әнімен бастап кеттім. Нұрлы сәттіліктің ендеше домбыраға кезек берейік. Дорогие друзья, уважаемые соотечественники, как я вначале сказал, что я пропагандирую казахский искусство фольклор музыку города Москве. В Москве я даю свои сольные концерты только с домброй. Концерт я слушаю музыки с живым звуком. И мой концерт рассчитан на 1.5-2 часа. А там поются казахские классические песни, народные песни, песни современных композиторов. Когда Майкл Джексон пел на своем языке, все равно слова, хотя непонятно, все равно его слушали весь мир. Поэтому, дорогие друзья, мы, конечно, здесь хотим предоставить наши народные инструменты, народного певца, которого говорят в международных и республиканских конкурсах певцов. И ученик нашего уважаемого Қанат аға, наш уважаемый гость, құрметті қонағымыз, Қанат ағаның өзінің шәкірті Біржан болдарыңызды қарсы алыңыздар. Әннің әлқисасын Дариға Дәулет орындап берейін, қалмаңыздар.
Дәрі қай шіркін, шіркін дәрі.